Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің баяламасы декарында мемлекетімізде қазіргі жағдай бойынша карантин себеп автотранспорт құралларының харекетленуіне арнаулы рұқсатнамалар талап етілетін жағдайлар бойынша Ташкент қаласы уәлаятларда 30 март, ал Қарақалпақстан Республикасында 1 апрель сәнесінен бастап жолларда қарарда белгіленген транспортлардан тысқары барлық түрдегі автотранспортлардың харекетленуін тоқтатты. 1 апрельден бастап рұқсат етілетін автотранспортлар, министрліктер, мемлекеттік шөлкемлер, агенттіктер һәм басқа да мемлекеттік һәм қожалық басқару ұйымлары басшылары, олардың орынбасарларының қызмет автотранспорт құралдары, шөлкемлестіру құқы формасына қарамастан денсаулықты сақлау тарауындағы шөлкемлердің медициналық санитария һәм эпидемиологиялық қызмет көрсетуші шөлкемлердің қызмет һәм қызметкерлерінің жеке автотранспорт құралдары, фармацевтика өнімлерін ісілеп шығарушы шөлкемлердің қызмет машиналары. Бұқараларға кешіктіріп болмайтұғын тез медициналық жәрдем көрсету менен байланысылы жағдайларды медициналық бөлімлерге баратұғын һәм одан қайтып кетірген жеке автотранспортлар, һәм лицензиясы болған жөнелсіз таксилер жолаушысыз, жеткеріп беру қызметін көрсету мақсетіндегі автотранспортлар. Байланыс қызметін көрсетуші шөлкемлер һәмде Өзбекстан Милли Телерадио Компаниясы, Өзбекстан Милли Ақпарат Агентлігі қызмет автотранспорт құралары, сондай-ақ N1, N2 һәм N3 түріне кіруші автотранспорт құралларына рұқсат етілген. Және де M1 маркалы автотранспорт құралары қала һәм районларға азық-ауқат өнімлерін жеткеріп беру мақсетінде мемлекеттік қызметкерлер орайларынан рұқсатнама стикерлерін алуына болады. Ал карантин себеп жолларда жүру құқығына ие емес автотранспортлар. Бұлар жөнелісілі маршрутлар, жеке автомашиналар һәм жөнелісіз автотранспортлар, яғни жеткеріп беру менен шұғылланбайтын таксилер. Тарау қызметкерлері 1 апрель күнінен бастап райондар һәм Нөкс қаласына кірер жердегі уақытша орнатылған постларда болып, рейд жұмысларын өткерді. Бір күлік рейд барысында санитариялық, эпидемиологиялық қызметкерлері тарапынан күнделікті дезинфекция жұмыслары алып барылып, жол харекеті қауіпсіздігі қызметі қызметкерлері әрбір автотранспортты визуал көзден өткеріп, автотранспорт бағдары һәм анық мәнзіл жөнелісілері соралды. Нөкс базарына, Шымбай Дихан базарына азық-ауқат өнімдерін әкеп беру, жетістіру, халыққа жетістіріп беру үшін баратырмын. Жолда іркінішсіз, тоқтаусыз өтіп атырмын. Біздер шоферларға айдаушылық уақытында жол белгілері қойылған, біздерге іркінішсіз өтіп атырмыз. Бұл жол белгілеріне рая қылып, әмі уақытта осы кәсіп иелеріне рахметлер айтамын. Мемлекетімізде қазіргідей жағдайда амелиясырылып отырған ілаждардың барлығы дүния елдерін тәшвишке салып отырған коронавирус инфекциясының тарқалуының алдын алу һәм тәртіп қағидаларды сақлау арқылы бір күш болып инфекцияны жеңуден ібарат.